Осы сайлау тақырыбын әрі қарай жалғастырайық. Қазір әлемдегі саяси жағдай тұрақсыз. Ал оның алдағы уақытта қалай өрбитіндігін ешкім дөп басып айта алмайды. Сондықтан президент сайлауын биыл өткізу қажет. Алматылық зиялы қауым өкілдері осыны айтты. Олардың сөзінше, сайлау әлемдік ахуалды жан-жақты саралап барып қабылданған дұрыс шешім. Тілші материалы. Мемлекет басшысының үндеуін Қастеев атындағы өнер мұражайының ұжымы бір ауыздан дұрыс шешім деп қабылдады. Өйткені алда ел экономикасын жаңа сын тегеуріндер күтіп тұр, дейді олар. Сайлауға қатысу еліміздің әрбір азаматының міндеті. Біз бұған үлкен жауапкершілікпен қарауымыз керек. Дәл осы кезде еліміздің нағыз патриот екенімізді көрсетіп, дұрыс таңдау жасауымыз қажет. Бұл өте жауапты кезең. Оңға дейін қалыптасқан тәуелсіздік жылдары стратегиялық бағытымыздан жаңылмай, сондай-ақ саяси сабақтастықты үзіп алмай, халқымыздың әл-ауқатын көтеру жолында, еліміздің экономикасын мықтау жолындағы үрдістерді жалғастырып, бұдан дары биіктерге көтеріле берейік, шыға берейік. Қай заманда да қазыналы қариялар елдегі өзгеріске бірінші болып үн қосып, елді бірлікке шақырған. Осы дәстүрді жалғастырған ақсақалдар көпшілікті президенттік сайлауды жұмылған жұдырықтай болып белсенді өткізуге шақырды. Енді жақсы істерін президенттің алғашқы бастамасын сөз жоқ жастар алып кету керек. Енді кім болатын Нұр Отан партиясы, басқа партиялар келешекте шешеді, бірақ менің сенім біздің қазақ халқының алдына тұрған ең қымбатты дүниесі ол елді басқаратын адам таңдап алу. Таңдауымыз дұрыс болады деп ойлаймын. Досрочные выборы. Кезектен тыс сайлауды өткізу біз үшін өте маңызды. Себебі бізге қоғамдық пікірді қалыптастыру керек. Алға қарай сеніммен жылжуымыз қажет. Сонымен қатар әлеуметтік экономикалық мәселелерді шешіп, кез келген сенімсіздіктен арылу алға жылжуға сеп болады. Елдігіміздің кемел болу үшін тек тұрақтылық болған жерде ғана саясатымызды еркін жүргізіп, жауапты кезеңнен оңай өте аламыз. Осылай деген зиялы қауым өкілдері саяси науқан тәуелсіз Қазақстан тарихындағы жауапты кезең болатындығын айтты. Нұрхан Нұрланұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.